бақыт шаруа қожалығы 4 жыл бұрын ет сүт өндіру бағытында құрылған. Былтыр Чехиядан 96 бас сементаль тұқымды сиыр сатып алған. Биыл бірінші рет бұзаулады. Мұндағы сауын фермасында бір мезетте 8 сиыр сауатын желі іске қосылған. Күніне 1 тоннаға дейін сүт өндіреді. Тоңазытқыш, жылытқыш құрылғы, сағатына жарты тонна сүт тартатын машина жұмыс істеп тұр. Күнделікті табиғи таза өнімді шаруашылық Жезқазған қаласына өткізіп отыр. Біз қазір 96 сиыр сауып отырмыз сементалды. Мына жерде оборудование 250 сиырға арналған. Соны 200-ге, 1-2 жылда 200-ге жеткізсек па деп отырмын. Оған бір бас саламыз тағы да. Енді агрокредиттің көмегі жақсы болып отыр. Жылқы алдым, агрокредитпен жаңа 96 сиыр алдым, жаңа оборудованияларды. Қожалық былтырдан бері аграрлық несие корпорациясының клиенті. Қаржы ұйымы арқылы алған қаражатқа қажетті техника сатып алып ферманы аяқтан тік тұрғызған. Мұнда 300 жылқы, 300 сиыр және 1000 қой бар. Шаруашылықта 14 адам жұмыс істейді. Олар 300 мың теңгеге дейін жалақы алады. Бақыт шаруа қожалығы Ұлытау облысы Кеңгір ауылында орналасқан. 2021 жылды Жаңарқан несие серіктестігі арқылы шетелден асыл тұқымды сүтті бағыттағы сиыр сатып алуға және де сүт фирмасына қажетті құрал жабдықтар мен техникаларды алуға несие алған болатын. Несие серіктестіктерінің мүшелері несие алуға құжаттарды несие серіктестігіне тапсырып, облыс орталығына барудың еш қажеттілігі жоқтығынан барлық керек шараларды сол несие серіктестігінде жүзеге асырады. Қазір елімізде 206 несие серіктестігі бар. Соның 12-сі Қарағанды және Ұлытау облыстарында. Олар шалғайдағы шаруалар қалаға сабылмай қажетті несиені жақын жерден рәсімдеуге өте тиімді. Жыл басынан бері қос өңірдің 520 агроқұрылымына 18 миллиард теңгеден астам несие берілген. Үш гектар алқапқа егілген қызанақ толығымен тамшылатып суарылады. Бұл ылғалды үнемдеуге және әрбір түпке қажетті қорегін толық жеткізуге мүмкіндік береді. Осыдан 2 ай бұрын егілген қызанақтың пісіп жетілгенін қазір шаруалар жинап, шетінен сатып жатыр. 3 жылдай уақыт болып қалды. 3 жылдан бері осында жұмыс істеймін. Күнделікті агрономның айтуы бойынша қызанақтың артық өскіндерін жұлып, оның өсуіне жағдай жасаймыз. Өнім жинаймыз. Жыл 12 ай бойына тынымсыз еңбектенеміз. Соған сай тұрақты табысымыз да бар. Қазір жылжайда Махмуда секілді 25 адам жұмыс істейді. Жылжай шаруашылығында диқандар заманауи озық технологияны барынша пайдаланып отыр. Сонымен қатар зиянкестермен күрес, тыңайтқышты дұрыс пайдалану, өсімдікке жарықтың қажетті мөлшерде берілуі секілді күтіп баптау ісінде де жаңашылдық бар. Бұл жерде егілген сорт, Мамсын деген сорт, Сингента компаниясынан алған розовый. Басқа қызанақтардан қарағанда түсінде де айырмашылық бар, және де дәмінде де айырмашылық бар бұның. Басқа вирустарға қарсы өте төзімді болып келеді, және де алшуға өте шыдамды. Малика шаруа қожалығы 2019 жылдан бері жылжай ісімен айналысып келеді. Аграрлық несие корпорациясы шаруашылыққа қаржылай қолдау көрсетіп, жеңілдетілген несие берді. Бұдан бөлек біз айналым қаражатына да ақша бөлдік. Мемлекет тарапынан инвестициялық субсидия бөлінді, 1/4 бөлігі. Осының себебінен несиені енді өздері уақытылы төлеп, одан бөлек салықта төленіп жатыр. Жылжайда жылына 2 рет өнім алынады. Шаруа жыл соңына дейін қызанақтан 500 тонна өнім жинауды көздеп отыр. Көкөніс негізінен еліміздің солтүстік аймақтары мен Ресейге саудаланып жатыр. Мұндай ірі кешеннің іске қосылуы елімізде бау-бақша өнімдерінің бағасын мейлінше арзандатуға және оны экспортқа көптеп шығаруға ықпал етті.